Қазанның 12-ші гимназиясында бірінші театрны ойнайлар. Береде татар спектакльләре туған тілге қызықсыну уятуның бір алымы. Мұнан тыш оқу йортында түрлі милли түгәрәкләр Туфан Миңнуллин музейі ішлі, ол иң күшлі татар мектеплерінің бірсі санала. Шуңа туған тілләр елына нәтиже ясарға биріге жиылдылар да. Чөнки шартлар бар, әмма мадди яқтан әзірлік кіне жетмей де білгішлер. 18-ші елдан біздің туған тілні сайлау мәселесі шықты. Һәм енді шуңа көрә балаларны нишек итеп қызықсындыру мәселесі, һәм енді балаларны оқытуда да тағын да оқытушылардың көбірек күшлері кете, көбірек уақытлары кете дәрістерге әзірлену үшін де шуңа көрә енді мотивация мәселесі мында төп мәселелерден бірсі. Қазанда татар тілі дәулет статусында болған 169 мектепте де үйретілі. 148 мың баланың 55% туған тілі етіп татар тілін сайлаған, 44-і рус тілін. Татаршаны қазір мектептегіне түгіл башқа орындарда да үйреніп бола. Туған тілдерге бағышланған проектлар турындағы отырышта шул хақта да сөйлештілер. Әйтек, Қазан метросында туған тілдер поезды ери. Тіп идеясы нәрсесі, нәрседе кішілер міне ішке барғанда, іштен қайтқанда, олар барыбір көпмедір уақытны, мәселен, метро вагондарында өткерелі. Шулай бит. Хәм енді шунда олар диварларға қарап, матур ғына сүзләрне көріп, қара әлі татар мына бу шулай була икән. Кара әле урыс телендә менә басымны шулай кую дөресрәк икән. Әле шуваш телендә дә, мари телендә дә шундый кызыклы гыйбарәләр, нидер кызыклы фактлар бар дигән фикергә килә. Казан урамнарында татар телендәге сүзләрне өйрәтә торган роликлар күрсәтелә. Шулай итеп бу менә татарча кимендә иң якын туганнарның исемен йөрәде. Хәрәкәттә бәрәкәт, сөйли торган материя, Казан тавышлары, дистәләгән спорт һәм әдәби музыкаль чаралар уздырыла. Шигырны оқып була, мына қағаздан тұтып, монотонны ғына бір қоя бірер трибуна артында да. Ә біз мында жәмәғәтшілікке шығарыға тіләдік, өзі біздің татар авторлар. 21-ші ел ұзды деп кіне, туған тілләр елі ұзды деп кіне, тоқталарға есеп юк. Шулай оқ активистлар білен, татар жәмәғәтшілік білен бірге қолға қол тұтып үшлерге ниетіміз барсы да барып шықсын еді. Бұл Яңа ғасыр телерадио компаниясы білен де, біздің дәулет радио телекомпаниясы білен де, ВГТРК білен де, біздің Татмедия білен де бик зор проектларыбыз бар. Марат Әхметов сөзлеріне қарағанда туған тілдеріне халықлар дуслығын сақлау үшін һәр тармақ өз үлешін кірткен. Иң мөһиме түрлі юнәлішлеріне рухи іштәлік білен байыту иде ди ол. Ол келдім дә көрдім жеңдім деп айта тұрғанына шара түгел. Бұл өлшеуге салып болмай тұрған шундай рухи қиметлер. Шуңа күрә ол бик зор сабырлық һәм ізліклер әуіште еллар давамында дайми ішіліп тұруыны тәләп етті. Қазан шәһәрінде бұл шырақта матур өзгәрішлер бар. Еліна алар іштәлікле итәргә тырыштылар. Чөнки біздің ел барышында ол енді Қазан мэры Илсур Рәйс Метшин белән бір ұшырашу сөйләшүдә болған еді. 600 мыңнан артық татар яши торган башкала бүтін дөньядагы милләттәшләргә үрнәк булырга тиеш, диде ул. Казандагы социаль объектлардагы элмә тактаклары нигездә ике: татар һәм рус телләрендә. Ә менә шәһәр үзәге алай мактана алмый. Бауман урамындагы 200 объектның 8-ендә генә элмә тактаклары ике телдә язылган. Шуңа бәйле рәвештә Казан шәһәре думасы депутатлары телләр турындагы законга үзгәрешләр кертү тәкъдиме белән чыгырга җыена. Рания Абдрахманова, Алмаз Зыяддинов, Яңа ғасыр каналы.